Қуандық Бешімбаев азаматтық некедегі әйелінің өліміне қатысы барын ақыры мойындады. Сотта сұралып жатқан экс-министр қайғыдан қан жұтқан марқұмның туыстарынан кешірім сұрады. Алайда қасақана өлтірмедім деп өкінішін жеткізгендей болды. Бұрынғы күйеу балаларының бұл қылығын жәбірленуші тарап қалай қабылдады? Дәл қазір отырыс алаңынан әріптесім Кәмшат Мұхамеджан тікелей байланысқа қосылғалы тұр. Өзінен сұрап білсек. Кәмшат, эфирдесің. Қайырлығын рахмет талант сот отырысында сұралып жатқан Бешімбаев алдымен әңгімесін кешірімнен бастады. Экс-министр марқұм әйелінің жақындарынан кешірім сұрады. Салтанатты сүйдім, бірақ ажалы менен болатын білмей қалдым деп ақталды. Қасақана осында іс жасайын деген ой болған жоқтығын жеткізді. 5 ай бойы халықтың қаралап, айуанға теңеп жатқандығы өзіне де ауыр тигенін айтты. Потерпевший здесь присутствует. Залда отырған салтанаттың туыстарынан кешірім сұрағым келеді. Мен ешқандай кешірім күтпеймін, бірақ бұл менің азаматтық міндетім деп түсінемін. Маған алғашқыда оның жоқ екенін түсіну өте қиын болды. Бұл орны толмас қайғы екенін білемін. Мен оны қасақана алдын ала ұйымдастырып асқан қатыгездікпен өлтірді деген айыппен келіспеймін. Дәл осы сәтте жалғыз қызынан айырылып қайғы жұтқан Салтанат Нүкенованың анасы шыдай алмай айғайлап жіберді. Бұрынғы күйеу баласына айуандықпен өлтірдің деп ашына сөйледі. Тіпті соңғы рет баласының жүзін көріп жерлей алмағанын айтып көзіне ерік берді, көз жасына ерік берді. Тоқтай тұр, сен менің қызымды қатыгездікпен өлтірген жоқпын дейсің бе? Мен қызымның бетін соңғы рет көріп жерлей алмадым. Сен оны 8 сағат бойы айуандықпен өлтіргенсің. Маған оның түрін әдейі көрсетпет, өйткені өмірімнің соңына дейін ұмыт алмас едім. Сот отырысының түске дейінгі бөлімінде осындай ақпарат айтылды. Қазір тыңдалымның екінші бөлімі басталып жатыр. Мұндағы деректерді кешкі шығарылымда бөлісетін боламын. Әзірге талант сөз өзіңде. Ақпарыңа рахмет. Құрметті көрермен, бізбен Астанадан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Кәмшат Мұхамеджан.